Қайырлы таң, эфирде әдеттегідей жүрек жалғайық аспаздық шоу және оның жүргізушісі мен Нұржан Оташ. Иә, ас үйіміздің ерекше безендірілгеніне қарап, көңілге көтеріледі. Ғажайып, барлығы сыйлыққа толы. Демек, жаңа жыл келе жатыр, иә? Барлықтарыңызды жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа деп жатады. Жаңа жылды әр елде әртүрлі тойлатып жатады. Мысалға, Испания елінде жаңа жыл мерекесі қоғамдық мереке болып есептеледі екен. Және де түнгі уақытта барлығы алаңдағы шашаның жанына барып, жүзімнен ауыз түюге асығады екен. Неге десеңіздер, олардың наным сенімдері бойынша түнгі 12-де 12 жүзімді жеп, арманын айтып, жүзімді тезірек жеп қоятын болса, арманы орындалады деген керемет бір ұғым бар екен. Я, ендеше бүгінгі біздің де ас үйімізге келетін қонағымыздың өзінің бір ерекше арманы жаңа жылдан күтетін жаңа бір жаңалықтар бар шығар. Таныс болайық. Жүрек жалғайықтың кезекті қонағы, әнші Асхат Тарғын. Бүгін ас үйімізге келіп, жаңа жылдық дастарханнан табылатын керемет ас мәзірін көрермен назарына ұсынуға әзір. Оның қандай тағам әзірлейтінін алда білетін боламыз. Асеке, ассалаумағалейкум. Ғалейкум ассалам. Қайырлы таң, мереке құтты болсын келе жатқан. Рахмет, өздеріңізге де жаңа жыл мерекесімен келе жатқан шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл жаңа жақсылығымен қуанышымен келсін елімізге. Иә, дұрыс айтасыз, енді біз бағдарламамызға Асхат мырзаны бекер шақырған жоқпыз, өйткені Асхат мырзаның жылы келе жатыр. Яғни 2017 жыл қора жылы, иә? Тауық жылы дейді. Тауық жылы. Қораз деген. Енді сіз ерзат болғаннан қора жылы деп отыр ма? Тауық жылы, иә. Иә, тауық жылы дейді, сондықтан. Менің жылым. Сіздің жылыңыз болғаннан кейін енді жаңа жылдан үлкен үміт күтіп жатқан шығарсыз. Енді Құдайға шүкір, әр жылдан үміт күтеміз ғой енді. Енді бұл енді тауық жыл болғаннан ерекше үміт күтеміз. Енді тағы да бір нәрсені айта кеткім келіп отырмын. Асекеңнің жылы тауық жыл болғаннан кейін мен ойлайтын чип-чип-чип-чип-чип-чип болып қақтан шығады. Негізі өзіңіз жылыңызға арнағаннан екен ғой, иә? Енді тауық жыл болғанын сенемес шығар, бірақ енді бұйырған солай болып қалып тұр ғой енді. Сол үшін хит болып кетті ғой негізі. Кездейсоқ, кездейсоқ. Кездейсоқтығы. Тамаша, енді бағдарламамыз бүгін әдеттегіден кішкене өзгерек болды, өйткені келетін қонақтарымыз өзінің арнайы ас мәзірімен келіп, қандай асты әзірлейтін және де бізге қандай сыйлық жасайтын өздері айтады. Асеке, қандай сыйлықпен келдіңіз? Мен бір жақсы сыйлықпен келдім, үлкен сыйлықпен. Әр мерекеде өзі жаңағыдай жұрт адамдар өзінің жанұясымен болмаса қыдырғанда ала барады, жейтін осы шайға қосып жейтін. Иә. Торт дейді орысша, қазақша тәтті тағам. Тәтті тағам. Көржік деп айтады, енді әркім әр. Бисквит дейді. Иә. Сондықтан мына мінекей міне дүкеннен сатып алдым мынаны, қалғанын өзіміз әзірлеп дайындап қойдық. Тамаша, енді жақсы, таңымыз бір тәтті тағамнан басталғалы жатыр. Ендеше өмірімізде тәтті болсын деген ниеттен бастайық Асеке, иә? Бәрекелді. Ыңғайлы болу үшін енді мына кішкене орта қарай ығыстыра қояйық. Неден бастаймыз, қалай бастаймыз? Бірінші мінекей мына екеуін кілегеймен ірімшікті? Ірімшікті араластырамыз. Көлемін үлкейтеді, сондықтан да үлкенде ыдысқа араластырамыз жөн деп ойлаймын. Тамаша, Асеке, бірден көрініп тұр, тәтті тағамды жақсы көретініңіз және де жиі жасайтын сияқтысыз ғой соған қарағанда, иә? Енді тәттіні кім жек көреді? Енді мысалға тәттіні жек көрмесек те жақсы көргенде, ана болады ғой. Өнер адам болғаннан кейін дене бітімімізді барынша жақсы сақтау үшін тәттіні көп жемеуге тырысып жатамыз. Иә, ол енді кішкене тәттісі жесеңіз кішкене толықтап кетесіз ғой негізінде. Иә, салмақ қосып алады дейді, иә? Енді Асеке, жаңа жылдық мереке ерекше кеш, ғажайып, енді сиқырға толы кеш қой расымен де. Сіз жаңа жылды әдетте қалай қарсы аласыз? Қалада қарсы аласыз ба, шетелде ме, әлде отбасымен? Жоқ, мен көбіне енді өткен жылғы жаңа жылда мен Орал қаласында жұмыста болдым. 31 күні жұмыста? Иә, жұмыста болдым. Яғни бір таныс ағамыз шақырды, сол мейрамханада жұмыста болдым. Енді оған дейін көбіне отбасымен қарсы алуға тырысамын. Әке шешемнің қасында боламын, болмаса ағаларымның, енді өзіміз отбасымен, енді қазір бойдақ болғаннан кейін әке шешемді ағаларымның қасында аламын. Әрмен қарай не істейміз? Үш қабаттан тұрады. Иә. Екі қабатын аламыз бірінші. Мынаның ортасына жағатын болды. Ортасына, яғни ортасына жағамыз. Тамаша, сіз жаға беріңіз. Мен кедергі ұстамайын. Әңгімеңді айта бер, сұрағымды қоя бер. Асеке, енді жаңа жылда әдетте жаңа мен сөзіңізге қарап тұрсам, сыйлық жасағанды жақсы көретін адам екеніңіз көрініп тұр. Сыйлықтарды алып үлгердіңіз бе, әлде енді алайын деп жатсыз ба? Және қандай сыйлықтарды бергенді жақсы көресіз? Жаңа жылға мен сыйлық алып үлгерген жоқпын әлі. Негізі сыйлық алғанды кім жек көреді, жақсы көреміз ғой. Бірақ өзім сыйлық алғаннан гөрі бергенді жақсы көремін.
Өйткені сол адамның бір рахметін алсам, ықыласын, ниетін алсам деген. Өйткені ол сыйлықты, кімге бересің сыйлықты? Ең жақын адамыңа бересің, ең жанашыр адамыңа, өзіңді түсінетін, болмаса жақсы көретін адамыңа. Енді келесі мінекей, бетіне жақтыға демеліп. Иә. Енді әркім өзі біледі қандай мөлшері жақсы да. Негізі көбірек жақса дәмді болады дегенсіз ғой. Иә, иә. Үстіне мінекей мына жүзімді екіге бөлеміз, пышақ бар ма? Қақ ортасынан, иә, ар жағында тұр. Қақ ортасынан екіге бөлеміз. Сөйтіп ортасына саламыз, иә, демек. Түсінігім бойынша. Білеміз, сосын... Түсіндіремін деп қойсаңшы. Жейміз деп қойсаң. Тамаша. Енді Айсеке, біз қазір көрерменге айта кетейік. Ортада мынау жаңағы бисквит деп жатырмыз ғой, қатпарын бетін жақсылап тұрып араластырған мына қоспамызды жаққаннан кейін үстіне сәндеп, әдемілеп жүзімдерді қақ ортасынан бөліп салып жатырмыз, иә? Иә. Жақында Тамар Асармен дуэтке бейнебаян түсірілді. Иә, жақында түсірілді. Енді ол мен сендікпін деген ән. Махаббат туралы деп қойсаң. Тамаша. Бұл енді негізінде Тамарамен бір кездескенде айтқанмын Тамара апамызға, екеуміз бір дуэт айтсақ қалай болады деп бір ұсыныс тастағанмын. Сосын ол кісі айтты, егер ән жақсы болса несіне айтпасқа деді. Тыңдайық, ән қандай ән айтамыз деп. Сонымен әнді мен іздедім біраз, сонымен бір екі ән жіберуім ұнамады. Сосын өзімнің жерлес досым Дулат Айтжанов деген сазгердің бір әні болатын. Сол өзім ұнайтын болады, бұрыннан білетін ән. Сол әнді жібергенмін, осы ән қалай болады деп. Ол кісі ұнатты әнді, ұнатты да, жарайды айтайық, бірақ сөзін басқашалау қылып жаздырайық деп сөйледі. Сонымен Ринат Зайцев бауырымызға ақын тапсырыс беріп, сөзін жаздырдық, ол әннің атын мен сендікпін деп қойды. Сонымен ән жарыққа шықты, жарыққа шыққаннан кейін апамыз айтты, енді тым жақсы ән дүниеге келді, клип түсірмейміз бе деді. Сонымен сондай-сондай әңгімемен әрі қарай клип түсіріп кетті ғой. Қазір енді түсірілім бітті, қазір клип монтажда жатыр. Жақын күндері шығып қалады. Бұйырса, Аллаға қаласа жақын күндерде шығып қалады. Енді мінекей үстіне салып болдық. Мына жүзімді өзіңіз білесіз, қалай салсаңыз да, көп саласыз ба, аз саласыз ба. Енді ең бастысы талғамына қарай әдемі қылып, көрнекті қылып мінекей қоясыз. Сосын әрмен қарай? Әрмен қарай келе. Үш қабаттан тұрады деді. Иә. Мінекей бірінші қабатын жабамыз бетін. Тәмамдаймыз, иә, бірінші қабатты. Тәмамдаймыз бетін. Аха, тамаша. Үшінші қабат жабыстыру үшін жаңағыдай қылып әдемілеп осылай қылып жағамыз. Мен көмектесейін, ә? Жарайды. Енді сыйлық-сыйлық дегенмен де, бірақ сыйлықты да кішкене еңбектеніп алайын деп тұрмын. Иә? Жарайды. Неге жүзімнен бөлінді бұл? Ендігі әңгіме мынаған бұрғым келіп отыр. Енді Инстаграмнан соңғы кездері жиі көреміз. Қызыңыздың көптеген сайыстарға қатысып жатқаны және жүлделі болып жатқаны өнерге келіп жатыр. Кішкентай болса да қызымыз ақырындап өнерге келіп өзінің өнерін ақырындап ел жұртқа танытып жатқан жайы бар. Негізінен қыз балаға өнер жолы ауыр ғой. Иә. Бірақ қызым өз кішкентайынан ән салады. Сосын енді өзі осы өнер жолды таңдап жүр, конкурстарға барып жүр. Папамен ән айтамын дейді. Енді мен мүмкін анасымен келіскен шығар, солай анасы рұқсат берген шығар. Бірақ енді ой талаптан тұрғаннан қызының бетінен қақпадым енді. Иә. Кәдімгі екеуіңіз мықты екен негізі, Асеке. Негізі мен қай жағынан да шебермін ғой қызым. Фантазияңызға байланысты қалай әдемілегіңіз келеді. Солай жағып жақсаңыз да болады, жақпасаңыз да болады, болмаса өзіңіз оны білесіз енді. Сізге негізі аспаз болған керемет жарасатын сияқты, Асеке, мен сыртта қарап мен де бір ерекше сезініп тұрмын. Негізі тамақ істесең бар ғой, тамақ істеп білсең еш жерде құрылмайсың. Мінекей көрдіңіз ғой қалай шықты. Енді қалған ендігі мәселе қызық болып тұр. Безендіру ғой деймін, иә? Безендіру, яғни жемістер. Осыны үстіне әдемілеп қоямыз. Иә. Әркім өзінің жаңада айтқан фантазиясына байланысты, өзі қалай қойғың келеді, екеуін қара қызылды араластырып. Және кез келген жемісті қойуға болады, иә? Әркім өзінің ұнатқанына қарай. Әркім өзінің ұнатқанына қарай. Бірақ мен осыны таңдадым, өйткені маған дәмді осындай өте. Былай қойса қалай болады? Шаша сияқты болып тұрса. Мейлі, үйтсі деп болады. Келіп тұрғызып қойсақ шаша сияқты қылып. Жаңа жыл мереке болғаннан кейін шашаға ұқсатайық деген ғой. Мысалға сіз өз қолыңызбен жасап, бір жерге болды салмай ақ қой. Апарсаңыз да, мысалға мынау әдемілікке ғой. Әрі дәмді, әрі әдемі. Иә, енді. Ал енді ендігі қоспаған бір тағам бар мінекей, шоколад. Соңғы. Иә. Осы шоколадты үкіштен, яғни уақытап, ұсақтап өткіземіз, үстіне себеміз әдемілеп. Түсінікті. Ендеше оны мен жасайын, Асеке. Көр. Дәл үстіне, осылай. Дәл үстіне. Ооо. Мінекей, қандай әдемілік шығады. Жаңа жылдық мінекей
сыйлықпен барса да болады осындай мінекей. Анаңызға немесе әпкелеріңіз, апаларыңызға үйіңізге барған кезде, өзім қолымнан істеген торт тәтті тағамды апарсаң, қандай керемет, көрдіңіз бе? Тамаша. Мына қадірменді көрермен. Асекеңнің біздің ас үйімізге әзірлей келген, дайындай келген сый-сияпаты дәл осындай болды. Ендеше тәтті тағамның жасалу жолымен тағы да бір ауыз танысып алыңыздар. Кілегей мен маскарпоне ірімшігін миксермен көпіріштеміз, дайын бисквиттің бетіне сосын жағамыз. Содан соң жүзімді екіге бөліп, бисквиттің үстіне орналастырамыз. Тағы да осылай етіп, екінші рет қайталап шығу керек. Содан соң үшінші, ең соңында соңғы бисквиттің бетіне кремді жағып, жидекпен әрлейміз. Астарыңыз дәмді болсын. Қадірменді көрермен, Асхат Тарғынның атынан, Хит-ТВ жұмы жүрек жалғайық аспаздық шоуының атынан сіздерге дәл осындай тәтті тағам тортты сыйға тартқымыз келіп отырмын. Ендеше жақсылап тұрып мен тура қоя кірсейін, ал Асеке, сіз біздің экранның ар жағында отырған сүйікті көрерменге деген таңғы лебізіңізді жаңа жылдық мерекелік тілегіңізді айтсаңыз болады. Бәрекелді Нұржанжан, олай болса, келе жатқан жаңа жыл құтты болсын, елімізге жақсылығымен, қуанышымен келсін. Ескі жыл есіркеп, жаңа жылда жарылқайық бәріміз Алла Тағала. Еліміз аман болсын, әр отбасына жақсылығы мен келсін дейміз. Жыл құтты болсын. Тамаша. Асеке, енді дәл осы тұста бір жақсы әсем әннен әндетіп жіберсек қалай болады бір? Мерекелік көңіл күй сыйлайық. Мерекелік көңіл күй ме? Ақ жеңіс жем алмайсың ау анаман. Бөө! Сен болмасаң тойдың сәні боламан. Дәл өзіңдей маған жеңге сыйлаған. Алламызға ғұмыр берсін ағаман. Ағаман, биле-биле жеңгем, орықтаға кел бермен, қайныларың өзіңмен билеуге келген. Биле-биле жеңгем, орықтаға кел бермен, қайныларың өзіңмен билеуге келген. Деп жеңгелеріңе осы тортты сыйға тартсаң, әдемі болады. Тамаша, қандай керемет. Я, Асеке, өзіңізге де жаңа жылда жақсы бір жаңа жаңалықтар тілеймін, жаңа белестер, жаңа үлкен-үлкен жетістіктерге жетулеріңізді тілейміз. Шығармашылық табыс, жақсылық, қуаныш және ішкі жүректің түбіндегі ерекше арман, мұрат, мақсаттарыңыздың барлығы орындалсын деген тамаша тілекті айтып, дәмді тағам торттан дәм татайық, жүрек жалғайық.